Сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. YouTube арнасында көптеген керек емес материалдар бар екен. Солардың ішінен қорқынышты мультфильмдер аз емес. Білмеймін, ол қай категорияға жатады, но бәрібір бірнешеуін көрейік. Бұл менің арнама жат тақырып негізі, но осы формат ұнаса, лайк, коммент күтемін. Бірінші мультфильм аты «Кім аш?» немесе «Кімнің қарны аш» или типа того. Міне фургон мороженое келе жатыр. Оның артында балалар жүгіріп келеді. Бірақ мультик ақ-қара фильтрмен көрсетілген болғандықтан қорқынышты болып көрінеді. Балаларға арналған мультик емес екенін көрсетеді. Балалар мороженое алып жатқанда оны сатушы ұстап алады. Ары қарай біз сатушының үйін көреміз. Анығырақ маньяк сатушының үйі. Ганнибал маньяк сатушы. Үлкен мужик кішкентай балаларды ұрлап үйіне әкелді. Миксерге турап мороженое жасайды екен сол балалардан. Шынында бұл братья Грим атты ертегі оқиғасына ұқсайды. Ол жерде де ағасы мен қарындасы ормандағы үйге тап болды. Бұл мультикте де балалар ертегідей қашып кетеді. Мультикте қашу оқиғасы жорсткі түрінде көрсетілген. Алдымен қыз темірмен Ганнибалдың басын жарып, содан кейін маньяк өзінің миксеріне құлап кетеді. Ал келесі мультик ол Chainsaw Maid. Басында бізге кішкентай қызды, әкесін және нянясын, то есть бала бағушыны көрсетеді. Бір сөзбен, кішкентай қыз анасынан айырылып қалған сияқты. Няня қызға тәрбие беруге көмектесетін, бірақ тек тәрбие беруде шектелмейді-ау. Есікті біреу қақпағанда жаман болатын еді. Ақыры няня есікті ашып қалғанда үсті қан бір әйелді көреді. Әкесінің түріне қарасақ, бұл өзінің әйел екенін білуге болады. Сөйтіп олар үйге кіріп, олар жақында деген сөзді бірнеше рет қайталайды. Бірақ бұлар кім жақында екенін білуге үлгермей қалады. Ол столға құлап қалады. Негізі жай құламай, ішіндегінің бәрін құсып тастайды. Осы жерден жесть басталады. Әкесі жақындап, тірі ма екен деп ойлайды. Ё-майо, ол ішіндеген құсып тастады ғой, мужик. Бірақ әйел басын көтере салып, зомбиге айналып кетеді. Ары қарай нағыз төбелес басталып кетеді. Көргілерің келсе, YouTube-тан іздеп көрсеңдер болады. Ақыры соңында няня барлығын өлтіріп тыным табады. Екінші бөлігінде анимация жақсарып қалыпты. Бірінші бөлігі көп көрермен жинаған секілді. Мультик няня қыздың бөлмесіне кірумен басталады. Кішкентай қыздың торғайы өліп қалғанын көреді. Олар торғайды көмуге есік алдына шығады. Содан кейін бізге таныс сцена көрсетіледі. Ё-майо. Ары қарай не болатынын айту мағынасы сияқты, қаласаңыздар іздеп көріңіздер. Тек «Зловещие мертвецы» деген киноға отсылка бар екен, оны айтпауға болмады. Негізі бұл мультфильмдер қорқынышты болу керек. Бірақ қорқыныш әр адамдарда әртүрлі болады. Менің ойымша мультикке қан және де іш құрылу, скример, оны кез келген ауру аниматор адам қоса береді. Мынаны қараңдаршы. Бұл жерде есішті 15 миллион көрермен бар екен. Мультикке ішек, шабақ, қан дегендей любой көрсете алады. Алайда мағынасы бар проблемаларды көбісі көрсете алмайды. Сол үшін осы роликтерде қорқынышты, аянышты және де бір мағынасы бар мультиктер болады. Ал енді кішкене философиялық мультфильм. Қысқа метражды Children немесе балалар деген мультфильм өміріміздегі қорқынышты проблеманы көрсетуде. Ол мемлекеттік жалпы білім системасы және білім беру орталықтарында болашақ құлдарды дайындаудың көрсетеді. Барлық балалар мультикте бірдей көрсетілген. Оларды маңдайындағы сандар ғана ажырата алады екен. Автор осымен мемлекеттегі жағдайды көрсетпекші. Болашақта кім болу керек, кім болмау керек деген тақырыптар арқасында балаларды өз еркілерін басып бірдей етіп жасауда. Балалардан мемлекеттік құлдарды дайындайды. Мемлекетке жұмыс істеп, мемлекетке төлейді. Мұғалімдерге де қатысы бар екен. Өйткені олар
күліп тұрған масканы киіп алып 200-ді екендерін көрсетеді. Бізге де жақсы оқысаңдар, бәрі жақсы болады деп айтады. Бірақ олай бола бермейтінін біз өмірімізде көріп жүрміз. Мультикте басқа балалардан ерекшеленетін 4483 нөміріндегі бала. 4483 бірінші болып үн қатады. Содан кейін басқа балалар осыны көріп қайталайды. Сонда да балалар системаға қарсы тұрса да, олар бір үйір, демек группа болып қалады. Өйткені адамдар бір-біріне ілесіп жүре береді. Мультик соңында 4483 жүгіріп келе жатқан бір итті көреді. Бұл оқиғаны бізге негізі 3 рет көрсетеді. Үшеуінде де итті пойыз басып кете береді. Алайда соңында 4483 итті құтқарып қалды. Бірақ өзі өліп қалады. Нағыз бостандық мүмкін емес. Осы мультикте автор, егер адамда бостандық болса, ол сразу жарамсыз немесе өліп қалатынын көрсетеді.